Мен қараң. Сізді жеріңіз көрсетін қойып қойған жеріңізді, бұла тартпаған жеріңіз қайсы? Мына еккен дарақтарымды, мына еккен дарақтарымды 200-ге ашық дарақты егемедім, ферма қожалығы, рахбарлық. Қазір мына шөйе жұмайды. Жұмайды қарайды. Лекен бұл сізді жеріңіз қайсы еді тартпаған жеріңіз? Бұлар. Мына шөйе, шөйе хамаш. Мына бақ жер, мына бақ. Бұлар бұны да тартпаған. Мына баған ма? Мына бұны да тартпаған. Бұны ем тартып алған ма? Мәне шөлде тұрған жерлерімізді ем тартып алған. Шөлде ем тартып алған ма? Мен елге еккен дарақтарын хайдатып дейлер. Еккен дарақтарын хамасын трактор салып хайдатып. Демек шөл жерлер сіздікі болған, а? Алды менікі болған. Мәне енді кәм үшін еккен ма? Мәне 1 гектар 80 сіздік болған үшін, 2-70 қылыш үшін. Мәне шөлерді еккен ма? Нә қазы бұңа қол ұралы ма? Нә ол қол ұралы? Ятып деп ешәрі бір бейнатымға күйіп ятып бар. Неше жылдан бері. Немеге ол неме қол ұрмайды? Бұл алдын томырқа қылып шығарып алмақшы болды. Кейін, оннан кейін Зағырада тұрды. Зағырадан кейін мен бір гектар онсыздық ең халқым Зағырасыдан алмақшы болған пайтым. Келді да Бағрым баба алып мына келісіп, бұны ең Бағрым баба алып қосып беріп алды. Кім берді? Хакімет берді да. Хакімет ме, я манағы ма? Фермерлер ұйышмасы ма? Бахрам кадастр ма? Ха, Бахрам кадастр шуны. Шу кадастр Бахрам кылганда хамма кылыпты. Демек шул билади. Бахрам бабал бир нече жылдан бери менге чил берип берди. Эй, фермер хожалыгын ер яклыгы бузулуш хакында фермер хожалыгын канун кайдалары. Буну мен эми окуганмын. Яклыгы бузулмасы, якын карандашларга фермер хожалыгын захирага чыгарылган ер якын карандашларга фермер хожалыгын катты тартыкланат. Бир ойлада 3 фермер болуп отурду, 3. Ха. Макбуллаштырышты. Болас бір ойлады, яшап тұрып, үште фермер ташкілдәсі, менге бермады. Сізді енді ешкіміңіз жоқ та. Сіз мені камбағал болып тұрған болсаңыз, сізді кім қолайды? Пұл болса мына нәрсе екен да. Пұлыңыз жоқ ма дия? Пұл қайырда мені ала алмайды, мені қорқады. Немеге? Бұл камбағал, я қорқады, я кім болса менге бере алмайды, ойлаймын, білмеймін. Неме екенін түсінбедім. Құлдар менен 13 жылдан бері адалат қыдыраман дейін. 13 жылдан бері адалат қыламын. Адалат көмілгендір, бәлкі бір ән жерге көміліп кеткендір адалатын бәлкі. Ә, мынау неме қабірстан ма, неме анау? Қабірстан, ә. Бәлкі шында көміліп кеткендір адалат бәлкі. Бұл көміліп кетеді, бұл кетісті. А? Адалат жоқ. Мана шу ведиядан кейін қаны бәлкі көмілмес. Мана адалатлы рахбарлар бар қазір. Мәселен, ішкі істерден көреміз, прокуратурадан, яңа хакімдан, мәселен, бұл хакімдерге айтамыз, шуны бір адалатлы шешімін тапар. Бәлкі яхшы чырайлы күн келер. Құда қаласа деп еріп ман, лекен... Мана шу едеден кейін көрам, агар шу едеден кейін ам, шу адалат тапылмаса, демек, шу мазаратқа көмілген деп ойлаймыз енді. Келіштік ма? Енді адалат болғанда шыншы елден бір шығарды. Я, ма шу мәртті бір көрек қаны, шу мәртті менен бір ұрынып көрек. Насып болса, Құда қаласа. Бұлтты мәйлі, сағылық, саламатлық мәйлі.